Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы көк төбеге шығамыз. Сабақтың мақсаты – жаңа тақырыпты түсіну, жаңа сөздермен танысу, оларды қолдана отырып сөйлемдер құрастыру, мәтінді түсініп оқу, мәтіндегі сөйлемдерге сұрақтар қойып үйрену. Экранға назар аударайық. Көктөбе көркем көрікті, табиғатына тамсынам. Ол жерден түгел көрінер, Алматы шамы самсаған. Бүгінгі сабақтың тақырбы көктөбеге шығамыз. Сабақтың жаңа сөздері. Аспа жол, канатная дорога. Телемунара, телебашня. Құм, песок. Кіру, заходить. Кешен, комплекс. Балалар, жаңа сөздерді қайталаймыз, олармен сөйлемдер құрастырамыз. Балалар, бүгінгі тақырып бойынша мен сендерге сұрақтар қоямын, сендер бұл сұрақтарға жауап беріндер. Көктөбе қайда орналасқан? Көктөбеге қалай баруға болады? Көктөбеде қандай кешен бар? Сендер көктөбеге немен бардыңдар? Үшінші тапсырма. Мәтінді оқы. Қою қара әріппен жазылған сөздерге сұрақ қой. Көктөбе – сәулеті әдемі демалыс орны. Көктөбеде демалыс және спорт кешені, биік телемұнара, әсем ғимараттар бар. Көктөбеге аспа жолмен көтерілдік. Оның төбесінен қала толық көрінеді. Әсіресе, түнгі Алматының көрінісі керемет. Қою қара әріппен жазылған сөздер. Демалыс және спорт кешені. Биік, аспа жолмен, оның төбесінен, түнгі. Төртінші тапсырма. Суреттің орнына сөзді қойып, сөйлем құра. Мен көктөбеге аспа жолмен көтерілдім. Мен көктөбеге мәшинемен көтерілдім. Мен көктөбеге автобуспен көтерілдім. Мен көктөбеге велосипедпен көтерілдім. Балалар, көктөбеге шығамыз тақырыбы бойынша сұхбат құрастырайық. Сәлем, Даша. Сәлем, Әсел. Даша, сен көктөбеге бардың ба? Иә, Әсел. Мен жазда отбасымен бірге көктөбеге бардым. Даша, сендер көктөбеге немен көтерілдіңдер? Біз көктөбеге аспа жолмен көтерілдік. Даша, көктөбе саған ұнады ма? Иә, маған көктөбе демалыс орны ұнады. Балалар, бүгінгі сабақта сендер Алматының қандай көрікті демалыс орнымен таныс болдыңдар. Сендерге көктөбе демалыс орны ұнай ма? Бүгінгі сабақ сендерге ұнады ма? Үй тапсырмасы. Бесінші тапсырма. Өзіне ұнайтын демалыс орны туралы шағын мәтін құра. Ол жерді сипатта. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.